Assalomu alaykum, hurmatli ağayın. Şuğul, Baybek Bauırjan özünün üyün satıp, Türkiye'nin Kipr aralına kaşkısı gelgende onu Recep Tayyip Erdoğan Tonkayev şalğa ustap beripti. Baybek özünün üyün 650 milyon tengege satkısı gelgen eken. Ol eşaktın masqara akşa urlağana endi dälildendi. Dostlar, eñbegiñizge ayamay layık koyunuz. Al endi bastayık. Blogger Ербол Еділов жылжымайтын мүлік сайтында Нұр Отан партиясы төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің пәтерінің тізімі көрсетілген хабарландырулар жариялады. Авторлық декорация, тіпті кинотеатры бар. Барлық жағдайы жасалған пәтер 650 мың теңгеге бағаланды. Жарнамада пәтердің Астанадағы Жасыл Орам тұрғын үй кешенінің бір қабатын алып жатқаны айтылған. Меншіктің жалпы ауданы 440 шаршы метрді құрайды. Ал дизайнды Анна Михеева'ның студиясы әзірлеген. Солтүстік Кипрге қашқан саясаткер едендегі су қоймасына қарайтын витраждары, сонымен қатар кеңсені, спорт залын, кинотеатрды және табиғи балқарағайдан жасалған саунаны пайдаланған. Ғимараттың схемасында 4 ванна бөлмесі, тіпті кір жуатын бөлме де бар. Мүмкін жалғыз кері тұсы тұрғын үйдегі соңғы қабатта орналасқаны. Көт үшін құпия сатқан Қайрат. Масимов ең алдымен Назарбаевтың інісі Қайрат Сатыбалды қатыншыл екенін айтты. Бір күні қасиетті жұма деп кешке Қайрат Сатыбалды жұмыстан кейін үйіне емес, қымбат жезөкше әйелге барды. Қарым-қатынас барысында ол шамасы тақырыппен айналысып, немесе жай ғана сөйлесу үшін оған дайындалып жатқан арнайы операция туралы айтты. Бұл оқиға 2009 жылы Ақорда мен Нұрсұлтан Назарбаев, Бата Банк, Ақты Мұхтар Әбләзовтан дәлірек айтсақ, мемлекет пайдасына тонап кеткен, құтқарғаннан кейін болды. Естеріңізге сала кетейік, елбасы мен ол басқарған ұйымдасқан қылмыстық топтың бұл арнайы операциясы ақыры ел үшін орасан зор шығынмен аяқталды. Бата Банкі, Ақты, құтқару үшін жалпы сомасы 20 миллиард долларға жуық шығын жұмсалды, бірақ ол ақыры аяқталмай қалды. Сонымен Әбләзов Қазақстаннан кетіп, Лондонда болғаннан кейін, ал құтқарушылардың алғашқы толқыны мемлекет басып алған қаржы институтында игерілгеннен кейін, құқық банк қызметкерлерін жаппай ұстауды жүзеге асыру туралы шешім қабылдады. Ең алдымен, олар Әбләзовқа жақын және оның сенімді адамдарды билік бұтына ағаштыққысы келді. Екінші жағынан, банктегі техникалық позицияларда отырғандар, олар сезімтал ақпаратқа қол жеткізуге мүмкіндік берді және сәйкесінше тергеуге көмектесе алды. Бұл арнайы операция үлкен құпияда дайындалды. Ал оған ҚРҮК және арнайы қолдау бөлімшелерінің көптеген қызметкерлерін тарту көзделгендіктен, олар банк қызметкерлерін кешіктіріп, жауап алуға ғана емес, сонымен қатар олардың қызметтік кабинеттерінде және тұрғылықты жерінде тінту жүргізуге тиіс болғандықтан арнайы схема дайындалды. Бұл схема шеңберінде жеке орындаушылар мен топ жетекшілері арнайы операция басталар алдында ғана не істеу керектігін білуі керек еді. Алайда дүйсенбіде ҚРҮК қызметкерлері бұйрықты орындай бастағанда, Бата Банкі, Ақтының кімді ұстау керек және кімнің кабинеттері мен тұрғылықты жерлерін тінту керек екендігі, үйде де, жұмыс орнында да жоқ екендігі анықталды. Біраз уақыттан кейін бұл адамдар, 100-ден астам адам, отбасы мүшелерімен бірге Бішкекке шығарылғаны белгілі болды. Сол жерден адамдардың бір бөлігі кейінірек Алматыға оралды, ал қалғандары қазақстандық биліктің қолы жетпейтін аймақтан шығып, әрі қарай жүрді. Енді көптеген жылдар өткен соң, біз алдағы арнайы операция туралы ақпараттың қалай шыққанын айта аламыз. Шындығында жұма күні кешке Қайрат Сатыбалды жұмыстан кейін үйіне емес, қымбат жеукші әйелге барды. Қарым-қатынас барысында ол шамасы тақырыппен айналысып, немесе жай ғана сөйлесу үшін оған дайындалып жатқан арнайы операция туралы айтты. Өз кезегінде әйел сенбіде бұл ақпаратты басқа біреуге алып айтып берді. Нәтижесінде сенбі күні кешке Бата қызметкерлеріне қарсы арнайы операцияны дайындау туралы ақпарат дұрыс жерде болды. Содан кейін соққыға жығылуы мүмкін барлық адамдарды шығару туралы шешім қабылданды. Жексенбі күні кешке Бішкекке автобустармен 100-ден астам адам шығарылды және өте ыңғайлы қонақ үйі бар шұғыл жалға алынған туристік базаға орналастырылды. ҚРҮК қызметкерлерінің құнды ақпараттың ағып кету арнасын орнату әрекеттері нәтижесіз қалды. Кеткендердің қайда екендігі туралы олар тез білді, өйткені әкетілгендердің арасында олардың сексуалдылығы, яғни құпия қызметкері болды. Бірақ бірден істеу үшін уақыт қажет болды, ал ҚРҮК де бұл оқиғаға қол бұлғап, ұмытып кетуге тырысты. Пенсия толығымен жабылды. Қазақстандықтардың зейнетақы қорындағы жинақ ақшасын инфляция жұтып жатыр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражат 9 айда 53% өскен,
Ал ресми дерек бойынша, осы кезеңдегі инфляция мөлшері 194%. Инфляция көрсеткішінің есептелуі де даулы мәселе. Сарапшылар үкімет манипуляция жасап, деректерді бұрмалап көрсетуі мүмкін деп санайды. Қазақстанда мемлекет зейнетақы қорын инфляция деңгейінде ұстап тұруға кепілдік береді. Яғни, теория жүзінде салымшылар қаржысы сатып алу қабілетінен айырылмауы керек. Бірақ бәрі біз ойлағандай оңай емес. Бюджет міндеттемесін орындамаса, мемлекет жетпеген қаржыны бюджеттен қайтарады. Оған көп қаржы кетеді. Бюджеттің бұған қалай төтеп беретіні түсініксіз. Тағы да ұлттық қордан ақша алатын шығар. Жақында ғана мемлекет жыл бойы депозиттегі ақшасын ұлттық валютада сақтаған азаматтарға 350 миллиард теңге өтемақы аударғанын ескерсек, жағдай қиын. Бюджеттің түбі тесіліп қалмаса болар еді, дейді экономист Ильдар Шамсутдинов. Елдің қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі Қазақстан әлемдегі зейнетақы қорындағы ақшаның сақталуына кепілдік беретін жалғыз мемлекет, дейді. Мемлекет зейнетке шыққан әр адамға инфляция әсерінен кеміген ақшасын қоса төлеуге міндетті. Бұл есеп арнайы формула бойынша жүргізіледі. Бірақ мәселе инфляцияның қалай есептелетінінде болып отыр. Мысалы, 2013 жылы бұл жүйе енгізілген кезде экономист Петр Свойк ұлттық банк төрағасы Григорий Марченконың мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры жұмыс істеген 14 жылда жалпы инфляция мөлшері 218, ал табыс көлемі 341 болды. Бұл қордағы ақшаға келген шығыннан 15 есе көп деген мәлімдемесіне күмәнмен қарап, шын мәнінде аталған мерзімде жинақталған инфляция мөлшері 1000%-ға жуықтайтынын айтқан. Экономист Ильдар Шамсутдинов да инфляция көрсеткіштері қолдан жасалған болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Мысалы, 2018 жылы ресми инфляция 53% деп айтылған, ал шын мәнінде бұл көрсеткіш кемі 10% болған. Мемлекет инфляция көрсеткішін өзі қалаған мөлшерге өзгерте алады. Бұл нені бағалағаныңызға қарай өзгеріп отыратын манипуляция құралы. Бізде 518 тауар мен қызмет түрі бар. Айталық, бірнеше ай бұрын жалға алатын пәтер бағасы шарықтап кетті. Пәтер ақысы себеттегі ең маңызды бөлікті 25% құрайды. Олар кей тауарды өзара алмастырып отырады. Мысалы, алма мен алмұртты алайық. Алма 10%-ға, алмұрт 4%-ға қымбаттаса, өзара алмастыратын өнім ретінде алмұртты есептейді. Үкіметтің осындайы бар, дейді Ильдар Шамсутдинов. Салымшылар ақшадан айырылады, ал басқарушылардың түбі де кетпейді. Бюджет әкімшілік шығынды азайтып жатқанын айтып, жиі есеп беріп тұрады. 2020 жылы инвестиция портфелін басқа ұйымдар басқаратынына қарамастан, портфель ұлттық банк пен бірнеше басқарушы компанияның қолында, қордың әкімшілік шығыны жоғары болып шыққан. 2022 жылдың 7 айында зейнетақы қоры 8 миллиард теңге, ал 2020 жылдың сондай кезеңінде 23 миллиард теңге сыйақы алған. Инвестиция портфелін басқарушылардың сыйақысы да 3 миллиардтан 10 миллион теңгеге дейін азайған. Осылай табыс көлемі 165 миллиардтан 1 миллиард теңгеге дейін қысқарған. 7 миллиард теңгені қазақстандықтардың зейнетақы қорындағы қаржысынан алған. Бірқатар сарапшылар мен депутаттар әкімшілік шығындар мен сыйақы көлемін азайту шаралары жеткіліксіз деп есептейді. Депутат Аманжан Жамалов бюджет қорын ашықтық принциптерін сақтамайтын жабық ұйым деп сипаттаған. Оның пікірінше, зейнетақы қорындағы А түбеліндей қаржыгерлер халықтың қаржысын өз қалтасындағы ақша сияқты жұмсайды. Депутат сауалында бұжығыда тиімді инвестиция стратегиясы жоқ деуге болады. Қор активтерінің 44 қаржы министрлігінің облигацияларына салынған. Бұжық негізгі табысын бюджет есебінен тауып отыр. Қор бюджеттің мойнына отырып алған, өйткені басқа құралдардың көмегімен мүлде табыс таппайды деп жазған. Бжық табыстың төмен болуын геосаяси жағдайға байланысты деп түсіндіреді. Әлемдік қаржы, тауар нарықтары құбылып тұр. Бұл инфляцияның артуына, зейнетақы активтерінің табысына әсер етті. Активтерден түсетін табыс көлемі қаржы құралдарын нарықтық және валюталық тұрғыдан асыра бағалауға байланысты өзгеріп отырады. Бұл көрсеткіштер жыл басынан бері әр түрлі кезеңде оң және теріс нәтиже көрсетті деп хабарлады қордың баспасөз қызметі.